Баршаларыңызға сәлем достар, сіздер мен Арайлым. Бүгін мен сіздерге өте оңай әрі тез жасалынатын балмұздақтың рецептісін ұсынамын. Бізде балмұздақ небәрі 2 ингредиентпен қосылып жасалынады. Ең бірінші ингредиент ол әрине сливки. Сливкінің кез келген пайыздық мөлшерлемесімен қолдануларыңызға болады. Сонымен қатар бізге осындай смес қажет болады. Бұл смес бізде кез келген кондитер дүкендерінде табылады. Ендеше біздің өте дәмді балмұздағымызды жасайық. Видеоны соңына дейін қараңыз. Ең алдымен достар, сливки бізге 200 мг қажет болады. Оны өлшеп алсақ болады. 200 мг-ды осындай кес келген. Бізде осында 200 мг сливки болды. Осы сместі қосатын боламыз. Яғни осындай мороженое малинамен аралас менде. Осындай сместі қосатын боламыз, малинамен аралас. Достар, осы жерде сіздер сместі екіге бөліп жасауларыңызға болады. Сол кезде сіздердің балмұздақтарыңыз, яғни сұйық әрі дәмді болып шығады одан да. Мен бұл жерде миксерлеп жатырмын. Миксердің төменгі жылдамдығынан бастап, біздің яғни сливкіміз қою болғанша миксерлетін боламыз. Дәл осы видеода көрсетілгендей, крем тәріздес болады. Не, достар, біз толық 3 минуттай миксерледім. 3 минуттан кейін осындай сұйықтық болды. Қараңыздар, қандай. Енді біз кремімізді формаларға салатын боламыз. Менде осындай арнайы балмұздаққа арналған форма бар. Бұл форманы сіздер кез келген кондитер дүкендерінен сатып алуларыңызға болады. Онда айтарлықтай қымбатта тұрмайды. Дәл осы балмұздақтарды жасауға өте жақсы үйлеседі. Осы формаға мен сонымен қатар таяқша, арнайы балмұздақтың таяқшасын қойдым. Енді дайындаған сұйықтығымызды осы формаға асықпай салып шығатын боламыз. Яғни үстіңгі беті бір келкі болу үшін шпателді қолдансаңыздар болады. Мен дүкеннен арнайы балмұздақ сатып алдым. Дәл осы мен жасап жатқан балмұздақтың дәміне ұқсас, бірақ дәмін көрген кезде мүлдем айырмашылық жоқ мен жасап жатқан балмұздақтан, яғни бірдей деп айтуға да болады. Сондықтан достар, дәл осы рецептпен жасап көрулеріңізге кеңес беремін. Небәрі 2 ингредиентпен қосып, араластырып жасауларыңызға болады. Яғни дүкеннен сатып алғаннан көрі үйде жасаған әлдеқайда тиімдірек және арзанырақ болады. Енді мен бұларды тоңазытқышқа бір күнге немесе жарты күнге қойып қоямын. Яғни морозильникке салып қоятын боламыз достар. Менде бұл балмұздақтар жарты күндей тұрды. Енді формадан алатын боламыз. Формадан алған кезде де өте оңай алынады, өздеріңіз осы видеода көргендей. Достар, сіздер балмұздақты үйде жасап көрдіңіздер ме? Негізі мен бұрын жасап көрмеппін. Маған бірақ өте қатты ұнады, оңай, әрі дәмді болып шығады екен. Үйден жасаған бұл бір бөлек болады. Енді мен 2 балмұздақты пергамент бумагасын үстіне қойдым. Және оның үстіне мен қазір ерітілген шоколадты жағып шығатын боламын. Шоколад менде қант қосылмаған шоколад. Менде аз мөлшерде болғандықтан мен ыдысқа салмай тек балмұздақтың үстіне құйдым. Ал негізі шоколадты глазурь жасаған кезде қарапайым кез келген шоколадқа осындай шұңғыл ыдысқа саласыздар, оның үстіне кішкене мөлшерде сұйық май құйып, яғни микроволновкада ысытуға болады. Сол кезде бізде шоколадты глазурь шығады. Менде аз мөлшерде болғандықтан мен дәл осы видеода көрсетілгендей тек үстіне ғана жағып шықтым. Бізде балмұздақтар тоңазытқыштан жаңа шыққандықтан олар суық болады. Бетіне яғни шоколадты глазурь жаққан кезде біздің шоколадтарымыз бірден суиды. Сонымен қатар формасын өте жақсы ұстайды. Негізі бірақ шоколадты бетіне жағу ол міндетті емес. Мен тек сәндік ретінде ғана жақтым. Міне достар, осымен біздің рецепт аяқталды. Балмұздақтардың рецепті өздеріңіз көргендей оңай жасалынады. Дәл осы рецептпен жасап көруге кеңес беремін. Және қалған
массасымен мен кекстің формасында осында екі балмұздақ жасадым. Кекстің формасында екі балмұздақ болды. Бірінші бөлігінде толықтай кекстің формасы жабылды. Екіншісіне жарты бөлігінде ғана жабылды. Сондықтан мен оның бетіне шоколадты жағып шықтым. Достар, егер сіздер видеоны осы жерге дейін қараған болсаңыздар, онда міндетті түрде каналыма жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Егер сіз жаңа оқырман болсаңыз, онда міндетті түрде подписаться деген нүктені басып, қоңырау шалып басуды ұмытпаңыз. Сол кезде алдағы жаңа шыққан видеолардың барлығын сіз бірінші болып көретін боласыздар. Сіздермен болған арайлым, келесі рецептте кездескенше сау болыңыздар.